Балдаурен жазғы сауықтыру лагері 11-ші маусымын бастады. Жаңа маусымға облыстың түкпір-түкпірінен жиналған 100-ден аса өрен қабылданды. Демалушылар үшін барлық жағдай жасалған спорттық және шығармашылық секциялар тіпті саздан бұйым жасау және йога үйірмелері қарастырылған. Облыс орталығымен іргелес орналасқан Мичурин ауылындағы Балдаурен лагері маусым айынан бастап 4 ауысымды қабылдады. Орта және жоғары сынып оқушыларға қамтылған кешенде қазір 102 бала демалысын өткізуде. Аз қамтылған отбасынан, ата-ананың қамқорынсыз қалған отбасынан, толық емес отбасынан және де мектепте оқу жетістіктері үшін ата-ананың есебінен балалар қамтылды. Балалардың уақыттарын тиімді пайдалану үшін келген балалармен тәрбиешілер, тәлімгерлер, медбикелер, аспазшылар және спорт жаттықтырушы жұмыс жасайды. Оқушылардың шығармашылық дамуы мен сауығуы үшін қолайлы жағдайлар жасалған. Саздан түрлі бұйымдар жасау демалушылардың сүйіктісіне айналған. Ал менің бақшам үйірмесінде балалар лагерь ауласын көгалдандырады. Бұдан бөлек йога үйірмесі және спорттық секциялар да қарастырылған. Оқушылар мәдени шаралар мен экскурсиялардан да қалыс қалмайды. Өрендердің медициналық сауатын арттыру мақсатында арнайы дәрістер де өткізіледі. Бұл Балдаурен лагеріне екінші рет келіп тұрмын. Осы лагерде қызықты іс-шаралар өткізіледі, және спорттық ойындар бар. Мысалы, мен қазір үстігі үйірмесіне қатыстым. Онда біз тігу машинкасымен оюлар тіктік. Маған мынау жерде өте қатты ұнайды. Бізде әрбір күн дискотека бар, заманауи музыка бар. Бізде вожатылар өте әдемі сөйлейді, балаларды түсінеді. Және бізде ойындар өте көп. Біз павлодардың әрбір жақтарынан келдік, кейбір балалар аудан келді. Бар орыстар, татарлар, өте көп халықтар бар. Бірақ біз бір-бірімен тіл таптық, және қазір бірге доспыз. Биылғы маусымда 435 бала оқу-сауықтыру демалысымен қамтылған. Келесі ауысым тамыз айына жоспарланған. Оған 100-ден аса оқушыны қабылдау көзделіп отыр. Ақмаржан Қалымбек, Медет Кәрім, Ертіс Ақпарат, Павлодар ауданынан.